Бөрлі ауданының мәдениет үйінде нәзіктіктің, жылулықтың, махаббаттың мәні болған арулар мерекесінің құрметіне мерекелік шара өтті. Шараға аудан әкімі Еркеулан Ихсанов қатысып, аналарды шырайлы мерекемен құттықтап, ізгі тілегін жолдады. Әйелдердің құрметіне арналған шуақты шарада мәдениет үйінің залы сұлулық пен көркемдікке толы болды. Әлемдегі барлық жақсылық, жылулық пен ұлылық ең әуелі отбасынан басталып, одан әрі қоғамға тарайды десек, соның бәрінің ұйытқысы әйел. Ана екені шындық. Сондықтан да барлық аналарымызға деген құрмет шексіз бола бермек. Шырайлы көктемнің осынау шуақты мерекесімен құттықтай отырып, денелеріңізге саулық, еңбектеріңізге жеміс, отбасыңызға бақ береке тілеймін. Көктемнің гүліндей құлпырып, әсемдіктің, әдептіліктің иесі бол, бақытты да баянды ғұмыр кешіңіздер. Аудан басшысы Ақсай қаласының тұрғыны, 6 баланың анасы Жаңылсын Есімоваға күміс алғасын табыс етті. Мереке қарсаңында Батыс Қазақстан облысы әкімі Нариман Төреғалиевтің алғыс хатымен халыққа қызмет көрсету орталығының басшысы Луиза Хамиева, Батыс Қазақстан облысы әкімінің орынбасары Тілепберген Кайыповтың алғыс хатымен Ақсай техникалық колледжі директорының орынбасары Эльмира Жолдасова, жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталықтың жетекшісі Толқын Хадышева марапатталды. Сонымен қатар түрлі салада жемісті еңбек етіп, ауданның дамуына үлес қосып жүрген нәзік жандыларға аудан әкімінің алғыс хаты ұсынылды. Шара көктемде құлпырған арулардың құрметіне ұйымдастырылған мерекелік концертпен жалғасты. Концерттік бағдарламаны мәдениет саласында еңбек етіп жүрген ер азаматтар ұсынды. Аруларға көңіл толықтар өлеңдер оқылып, ең үздік әндер шырқалды. Мейрамбек Сыдықов, Майя Амирова, Азамат Баугужиев, Қарашығанақ телеарнасы.